Сәлем бәріне, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздермен шаш күтіміне арналған бір пайдалы рецептпен бөлісетін боламын. Бүгінгі біздің рецепт шашты қалай қалыңдатуға болады, қалай тез өсіруге болады және табиғи жылтырлығын қалпына келтіруге арналған. Яғни бүгінгі біздің рецепт ол шашқа арналған сыворотка. Сізге осындай тағы да пайдалы ақпараттар қажет болса, ең алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыз. Сол кезде осыдан басқа рецепттарды өткізіп алмайсыз. Ал егер де сіздің маған деген сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде комментарий бөліміне жаза кетіңіз. Не болмаса пайдалы рецепттарыңыз болса, менімен бөлісіңіз, бірге жасап көреміз. Ал енді біз рецептке не ингредиент және оны қайдан аламыз ақпаратқа кірсек. Бүгін біздің шаш күтіміне арналған жасайтын жаңағы сывороткамыздың керек ингредиенттің түрі үшеу. Ең алдымен бізге керек қарапайым күріш. Күріштің негізі суы шашымызды жақсы және тез өсіруіне күшті көмектеседі, одан бөлек шашты жылтыратады. Қытай плантацияларында сіздер көрген болсаңыздар, жаңағы видеолардан, кинолардан, сол плантацияда жұмыс жасайтын кісілердің шаштары өте ұзын және қалың. Себебі олар күрішті жинаған кезде, соны жуып тазартқан кезде, соның суына шаштарын жуады. Сол себепті олардың барлықтарының шаштары бірдей ұзын және қалың. Сол себепті күріштің бізге шашымызға берер дәрумендері өте көп. Және де ол барлық дүкенде сатылады. Ал екінші қажетті ингредиент ол бізде гвоздика. Гвоздика ол қалампыр. Қалампырды сіз барлық дүкеннің сөрелерінде приправа сататын бөлімнен сатып ала аласыз. Бағасы шамамен 150-200 теңге тұрады. Граммы 15-20 грамм примерно бір пачкада болады. Сол себепті қол жетімді бізге екінші ингредиент. Гвоздиканың, яғни қалампырдың құрамындағы дәрумендер ол біздің шашымызды жылтыратуына және де тез өсуіне жақсы септігі тиеді. Гвоздика басымыздағы қан айналымының жақсы жұмыс жасап, тұқымының, яғни луковицасының нығаюына жақсы септігін тигізеді. Ал ең үшінші бізге керек ингредиент лавр жапырағы, яғни лавровый лист. Лавр жапырағының көбісі біледі, шаш күтімінде пайдасы өте көп. Ол біздің шашымызды жылтыратады, одан бөлек бір қыл шашты, яғни шашымыздың өзінің сапасын тез қалпына келтіруге көмектеседі. Сол себепті ең үшінші ингредиент лавр жапырағы. Дәл солай жаңағы дүкендердегі приправа сататын бөлімнен сатып ала аласыздар. Бағасы 150-100 теңге шамамен тұрады. Осы үш ингредиенттің арқасында сіз әр бас жуатын алдында, жарты сағат алдына осы сыворотканы пайдаланатын болсаңыз, шашыңыз тез уақытта өсіп, қалыңдап және табиғи жылтырлығын қалпына келтіретін болады. Ал енді жасалу жолын көрсетейін. Ал масканы жасауға кірісейік. Мен көріп тұрғандарыңыздай шашым кірленіп, ластанып тұр. Мен әр бас жуатын алдында осы рецепті өзім жеке пайдаланамын. Өзімдікі бітіп қалғаннан кейін как раз жасауым керек, сол үшін сіздерге осы видеоны түсіруге шештім. Негізі мен бала босанғаннан кейін осы жерде балапан шаштар мені көбейді. Негізі өте көп түскен болатын, шашым сиреп, жұқарып, шаш көп түскеннен кейін осы рецепті тауып алып пайдалана бастағаннан кейін мені тез қалыңда балапанда шаштар өте көбейе бастады. Сол себепті одан бері үзбей жасап келе жатқаныма шамамен жарты жылдай болды. Результаты бар. Сол себепті осы рецепті үйреніп алсаңыздар, әрдайым қай қалада, қайда жүрсеңіздер де кішкентай бутылечқа құйып алып, жуатын алдында сеуіп тұрсаңыз, шашыңыз қалыңдап, жылтырап, тез қалпына келетін болады. Ал енді бастайық. Ең алдымен күрішті 3-4 қасық, яғни ол өзіңізге байланысты. Көп мөлшерде жасап қойғыңыз келсе, жасап қойғаннан кейін тоңазытқышта ұстауға болады, жарамдық мерзімі жоқ, шексіз. Жаңағы қанша мөлшерде екенін өзіңіз шешесіз. Мысал ретінде мен бір айға жететін қылып істеймін. Сол үшін 2 қасық, үлкен ас қасықпен 2 қасық күріш салып аламын. Үстіне лавр жапырағының
упаковкадағының барлығын саламын. Және де біздің қалампырдың упаковкадағының барлығын саламын. Бұл жерде бір 15 граммдай бар. Осы үшеуінің үстіне су құйып, отта қайнағаннан кейін 10-15 минут қайнатамын. Мен шамамен 250-300 грамм су құйдым. Осы су маған бір айға жеткілікті. Өйткені мен аптасына басымды 2 рет жуамын. Сол себепті маған жеткілікті. Ал егер сіз күнара жуатын болсаңыз, онда сіз күрішті 3 ас қасық, лавр жапырағының упаковкасын кішкене үлкенірек қып алсаңыздар, сол кезде сіздерге 1-2 айға жететін қып, не болмаса күнделікті жуатындарға жететін қылып істеуге болады. Ал енді 15 минутқа қайнатамыз. Одан кейін суығаннан кейін мен сізге әрмен қарай қалай жағу керек екенін көрсетемін. Ал біздің жаңағы сывороткамыз әбден қайнап болды. Енді оны арнайы сүзгіштен сүзіп алу қажет. Ал сүзіп алған ингредиентімізді, яғни сывороткамызды суға қойып қоямыз. Суығаннан кейін әбден осындай арнайы зетта дүкендерінде сатылады. Осындай басатын кнопкасы бар, яғни су шашырайтын дозаторы бар. Бутылочкаға құйып, әрдайым өзіңізбен ұстап жүрсеңіз болады. Мысалы ретінде мен әрдайым жұмыста ұстаймын, өзім салонда жұмыс жасаймын. Сол кезде бас жуатын алдында жарты сағат бұрын сеуіп қоямын да, одан кейін салонда басымды жуып аламын. Жол жүргенде баса қалаға барғанда да пайдалана беруіңізге болады. Мысалға осы бутылочек маған 2 аптаға жетеді. Тек қана түбіне себеміз. Барлық жерге сеуіп шығамыз.